Бүгін Астана опера театрында композитор Сергей Прокофьевтің «Петя мен қасқыр» симфониялық ертегісі қазақша қойылды. Туындыны театрдың шағын симфониялық оркестрі орындады. Мақсат – балалардың классикалық музыкаға деген қызығушылығын арттыру. Айта кетейік, шығарма қазақ тіліне алғаш рет аударылып отыр. Енді оқушылар музыкалық ертегіні қазақ және орыс тілдерінде тыңдай алады. «Петя мен қасқыр» симфониясы әлемдегі ең көп орындалатын туындының бірі. Себебі оның тілі жеңіл, балалардың көңіліне қонымды. Бұл шығарманың бір қызығы, мынандай жас бүлдіршіндерге де, үлкендерге де сондай қызық. Мына композитордың ұлылығы да сондай. Дәл балаларға арналған. Мынау әгі қасқыр деген ол әгі жау, қарсы, мына адамдарға тиісіп, ақырында қасқыр жеңіліп, мынау шындық, тазалық жеңетін болады. Мен Петя мен қасқырға келдім бірінші рет. Ертегі маған өте ұнады.